Қарындас, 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 Мехмат қай жерде екенін білесіз ба? Отвали. Қыздар, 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 кешіріңіздер. Мехмат қай жерде екенін білесіздер ма? Қазір тіке жүресіз, сосын солға қарай бұрыласыз. Жарайды, рахмет. Сау болыңыз. Қиу, қиу, қарындас. Че там, қарындас, анаңызға күйеу бала келген ба, таныспадық па? Қиу, қиу, қарындас. Че там, қарындас, анаңызға күйеу бала келген ба, таныспадық па? Е, бауырлар, бұларың қате болды. Әр қазақтың қызы өз қарындастарын. Саламатсыз апай, сіздің сабағыңыздан бал жетпей тұрады ше, соны жаңағы кішкене десек. Онда десекші. Саламатсыз апай, сіздің сабағыңыздан бал жетпей тұрады, сол қосымша тапсырма бересіз ба? Соля, давай темекі шекпа дейді. Жүр, жүр, кеттік. Соля, жүр темекі шекпа дейді. Жүр, кеттік. Әжетханада темекі шекпеңдер, іш сасиды, сыртқа барып шегіңдер. Соля, Соля, жүр темекі шекпа дейші бауырым. Жүр, кеттік. Келешек жас ұрпақтың денсаулығы біздің қолда. Бауырым, осы біз мынаның ішінде оқимыз ба? Иә. Еще біздің кабинет 15 этажда, лифт жоқ. Мә, мынау қандай үлкен. Осы жерде оқимыз ба біз, брат? Жоқ, жоқ, брат, жүр саған корпусты көрсетейін. Жүр. Е, бауырым, байқап жүрсің, ей. Ох, бауырым, Е, бауырым, мен жемеспін. Естідің бе, бауырым, Қазақстанға коронавирус келіпті ғой. Ей, сабаққа барамыз десең. Бауырым, естідің бе, Қазақстанға коронавирус келіпті ғой. Е, бауырым, естіп жатырмын. Қазағымды бұндай дерттен сақтасын, әр қазағым жалғызым. Көк тудың желбірегені жаныма қуат береді. Таласқа түссе жан мен ту, жан емес маған керегі.